Достар, қалдарыңыз қалай? Біз Сағадат екеуміз далаға шықтық, иә, Сағадат? Далаға шықтық прогулкаға. Дала деген жып-жылы. Қазір үйге барамыз. Қазына мен Зерде үйде өздері жалғыз қалды. Біз магазиннен келдік, иә? Біз барып продуктамызды алып келдік. Төртінші этажға шыққанша. Анау кім? Кім? Білмеймін. Қазына ма? Иә. Квадробер болып кеткен ба, не? Квадробер? Иә. Ол не тағы? А, адамдар маскада мысық болып кетеді. Қойшы, мысық болып кетті ма, не? Ана қара. Ужас! Қой, тез, тез барайық үйге. Тез, тез. Сағадат, сосын ол қайтадан адам бола ала ма? Иә. Бірақ ұйықтап тұрған кезде. Ұйықтап тұрған кезде? Иә. Оны ұйықтату керек қой енді бізге. Иә. Бол, далаға шығып алды, аналар қашып кетеді. Ойбай, достар, қазір квадробер болып кетті. Ужас! Ол қайдан біледі ондайды? А? Кеше ол ана Настя, Аня балдарды көріп жатқан, соны көріп квадробер болып кеткен ғой. Ужас! Ужас. Қазір квадробер болып кетті. Ужас. Зерде қайда екен? Білмеймін. Қоймасын. Жеп қоймасын. Атымен көрген квадробер адамдарды жейді екен де. Қойшы, мына мысық болып кеткен ғой. Мына мысық болып кетіпті. Ана қара. Қалып қалмасын. Секір. Зерде жылап жатыр, кіреміз ба? Иә. Кірейік па? Иә. Давай, аш. Мама. Ойбай, ана қара. Ужас! Не болды? Қазынаға. Секір. Қазына? Сен кім болып кеткенсің? Мен квадробер болып кеттім. Ойбай, ол не квадробер деген? Сен оны қайдан көрдің? Мен тикток көріп, Аня Дабылбау, Вики Шоу көріп, квадробер не екенін біліп алдым да квадробер болдым. Енді сен адам болмайсың ба? Білмеймін. Ойбай. Ойбай. Ужас! Бір ойым бар. Қандай ой ол? Квадроберларды ұйықтату керек, одан кейін адам болып кетеді. Қалай ұйықтатамыз мынаны? Ойбай, сұмдық қой мынау. Менде бір ой бар. Давай енді ойыңды іске асырайық. Мынау уколды салған кейін қазір ұйықтайды. Давай енді сал, бол, ұста, сал, сал, сал. Сал, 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 сал. Давай, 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 сал. Ұйықтады. Я сейчас буду сердце проверять. Дем алып тұр ма? Жүрегі соғып тұр ма? Иә. Енді тамырын ұстап көр, қолын. Бәрі дұрыс. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Демалып тұр. Енді қай уақытта оянады ол уколдан кейін? Ол 20 или 10 минуттан кейін. Бетіне қарап отырайық енді. Ойбай, түрі қорқынышты. Құйрығын қараңдар, құйрығын қараңдар. Болды, ұйықтады. Қазына, Қазына! Мына бетіндегі немене? Қазына, сен ба? Иә, мен. Сен квадробер болып кеттің ғой. Қалай квадробер? Білмейміз, біз Сағадат екеуміз магазинге барып келсек, сен терезеде тұрсың, квадробер болып кеткенсің сен. Мен білемін неге квадробер болып кеттім. Мен тиктокта көріп, бәрі квадробер болып жатыр қазір. Квадробер деген хит болды ғой, соған айналып кеттім ғой мен. А, біз саған Зердені қара деп тастап жүрсек, квадробер көріп, осындай болып жүрсің ба сен? Мен өзім білмеймін, өзім сөйтіп болып кеттім. Ана құйрығын қара. Мына құйрық шын Мына ба? құйрықты қараңдар. Мына құйрық шын ба? Білмеймін, шын ба? Менің курткамның жүні ғой, әкел бері. О, курткасының жүні екен ғой. Шын құйрық болмағанына. Қазына, енді сен ондай нәрселерді көрме. Сен уже үлкен қыз болдың ғой. Квадробер деген ол жаман нәрсе. Сен адамсың, бірақ сен мысыққа айналып кеттің. Достар, егер осы біздің тренд болып жатқан видеомыз ұнаған болса, лайк басып, подписка жасап және комментарий жазып кетіңіздер. Осы видеоның астына видео ұнаған болса, міндетті түрде өз пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Келесі видеоға дейін сау болыңыздар!